Саламатсыздар ма, студенттер. Менің аты жөнім Дүйсенбаева Мөлдір Серікбековна, физика ғылымдарының магистрі, энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы. Пәннің аты метрология және ақпараттық өлшеу техникасы. Үшінші практикалық жұмыс. Өлшеулерді жіктеу. Ғылым мен техниканың қазіргі даму деңгейінде қол жеткізілген мүмкін болатын дәлдікті өлшеу. Мұндай өлшеулер эталондарды құру және физикалық константаларды өлшеу кезінде жүргізіледі. Мұндай өлшеулерге тән қателіктерді бағалау және олардың пайда болу көздерін талдау. Техникалық өлшеулер бұл алдын ала әзірленген және зерттелген белгілі бір әдістеме бойынша берілген жағдайларда жүргізілетін өлшеулер. Әдетте оларға ғылыми зерттеулерді қоспағанда, халық шаруашылығының барлық салаларында жүргізілетін жаппай өлшеулер жатады. Техникалық өлшеу кезінде қателік өзгеретін өлшеу әдісін ескере отырып, симметрологиялық сипаттамалар бойынша бағаланады. Бақылау тексеру өлшеулер бұл метрологиялық сипаттамаларын анықтау мақсатында метрологиялық қадағалау қызметтері жүргізілетін өлшеулер. Мұндай өлшеулер метрологиялық сертификаттаудағы өлшемдер, сараптамалық өлшеулер және тағы басқалар кіреді. Өлшеу жүргізу тәсілі бойынша тікелей және жанама тағы да басқа қатерлерін қарастырамыз, сондай болып бөлінеді. Оның ішіне міне тікелей бұл физикалық шама оның өлшемімен тікелей байланысқан кезде. Яғни, мынау жерде көрініп отырғанымыздай, бізде кез келген құралдың көмегімен заттың өлшемін анықтау. Жанама өлшенетін шаманың қажетті мәні белгілі тәуелділіктің қажетті мөлшерімен байланысты шамаларды тікелей өлшеу нәтижелері бойынша анықталған кезде. Жиынтық бірнеше біртекті шамаларды өлшеу нәтижелері бойынша құрылған теңдеулер жүйесі қолданылған кезде. Жиынтық өлшеулер дегеніміз бір уақытта бірнеше бірдей шамаларды өлшеу, онда қажетті шамалардың мәндері тікелей өлшеулермен осы шамалардың әртүрлі комбинациялары арқылы алынған теңдеулер жүйесінің шешімімен анықталады. Жиынтық өлшеудің мысалы осы резисторлардың сериялық және параллель қосылыстардың кедергісінің өлшеу нәтижелері бойынша екі резистордың кедергісін табу болып табылады. Төмендегі суретте бізде А суретінде екі резистор бір-бірімен параллель жалғанған, Б суретінде резисторларымыз тізбекте жалғанған. Яғни параллель жалғану кезінде осы тізбектегі жалпы кедергі R эквиваленттік ол R1 көбейту R2 бөлінген R1 қосу R2 формуласымен шығарылады. Ал екінші жағдайда бұл суретінде олар тізбектей болғандықтан бір-біріне қосылады, яғни R1-ді R2-ге қосамыз. Оны енді сіздер мектеп курсынан білесіздер деп ойлаймын. Яғни жиынтық өлшеу кезінде бұл қандай да бір өлшемді элементтерді өлшеу. Сонымен қатар тағы да бірлескен өлшеулер бар. Бұл бір уақытта екі немесе одан да көп бірдей емес шамаларды өлшеу. Олардың арасындағы байланысты табу үшін бірлескен шамалар арасындағы тәуелділікті анықтау үшін жасалады. Осы өлшеулермен бірден бірнеше көрсеткіштер анықталады. Бірлескен өлшеулердің классикалық мысалы резистордың кедергісінің температура тәуелділігін табу, яғни RT нулевой тем болады, R 20 градуста 1 плюс AT нулевой минус 20 градус, қосу BT нулевой минус 20. Мұндағы R 20 бұл резистордың кедергісі 20 градус Цельсий кезіндегі резистор кедергісі. B температура коэффициенті. РТ тәуелділігін алу үшін РТ1, РТ2, РТ3 үш түрлі температурада Р кедергісінің кемінде үш өлшеуін жүргізу, үш теңдеулер жүйесін құру және оны шешу. Р20,
А, Б коэффициенттерін анықтау қажет. Өлшенетін шамалардың қажетті мәндерін табу әдістері бойынша бірлескен және жиынтық өлшеулер бір-біріне жақын. Бір жағдайда да басқа жағдайда да қажетті мәндер теңдеулер жүйесін шешу арқылы табылады. Айырмашылық мұнда. Жиынтық өлшеулерде бір уақытта бірнеше бірдей шамалар өлшенеді. Ал бірнелескен бірнеше ұқсас шамалар, оларды жаңағы кескелген заңдылық бойынша анықталады. Өлшенетін шаманың өзгеру сипаты бойынша статикалық өлшеу кезінде өзгермейтін шамалармен байланысты. Динамикалық өлшеу процесінде өзгеретін шамалармен байланысты. Мысалға, қоршаған орта температурасы. Ақпарат саны бойынша бір мәртелі және көп мәртелі, үштен көп болған жағдайды. Негізгі өлшем бірліктеріне қатысты, абсолютті, бір негізгі шаманың және физикалық константаның тікелей өлшеуін қолданыңыз. Салыстырмалы бірлік ретінде қолданатын өлшенетін шаманың қатынасын орнатуға негізделген. Мұндай өлшенетін шама қолданылатын өлшем бірлігіне байланысты. Өлшеу принципі физикалық құбылыстарға негізделген Си жүйесінің объектімен өзара әрекеттесу жиынтығы. Өлшеу әдісі бұл принципті және өлшеу құралдарын қолдану әдістерінің жиынтығы. Өлшеудің барлық әдістері өлшенетін шаманы өлшеммен көбейтілетін шамамен салыстыруға негізделген бір мәнді немесе көп мәнді. Сонымен қатар белгілі бір шаманың өлшемін қолдану әдісіне байланысты тікелей бағалау әдісі және өлшем мен салыстыру әдістері ажыратады. Яғни, өлшеу әдістері өлшем мен салыстыру немесе тәуелсіз бағалау әдісі негізінде. Өлшем мен салыстыру әдісі бұл нөлдік, дифференциалдық, орын алмастыру және сәйкестік болып бөлінеді. Тікелей бағалау әдісі оның көмегімен шаманың мәні тікелей өлшеу құралының есептеу құрылғысымен анықталады. Сызғышты, серіппелі таразылардағы массаны қысым өлшегішті қолдана отырып өлшеу. Өлшем мен салыстыру әдісі өлшенетін шаманы өлшеммен көбейтілген мәнмен салыстырады. Зон көмегімен бөліктер арасындағы алшақтықты өлшеу, салмақ көмегімен рычаг таразыларындағы массаны өлшеу және тағы басқалары. Өлшеу әдісі өлшеммен салыстыру әдісі, оны жүзеге асыру кезінде өлшенетін шаманы мәні салыстыру құралына олардың алдын ала белгіленген мәнге тең қолданысы әсер ететіндей есеппен бірдей шаманың өлшемімен толықтырылады. Объектінің салмағын өлшеу, бір шынаяққа объект орналастырылған рычаг таразыларының көмегімен, ал екіншісіне таразыларды теңестіру және объектінің массасын өлшеу үшін салмақтар. Дифференциалдық әдіс өлшенетін шаманы белгілі мәні бар, өлшенетін шаманың мәніне шамалы ерекшеленетін бір текті шамамен салыстырады және осы екі шаманың арасындағы айырмашылықты өлшейді. Ұзындығын компроматордың көмегімен өлшеу бір текті шамалардың өлшемдерін салыстыруға алынған салыстыру құралы. Мына жерде бізде тараз көрсетілген. Өлшем мен салыстырудың нөлдік әдісі оны жүзеге асыру кезінде өлшенетін шаманың әсер ету әсері мен салыстыру құралындағы өлшемдер нөлге дейін жеткізіледі. Электр кедергісін көпірмен өлшеу, немесе оны толық теңдестіру.
өлшеммен салыстыру кезінде алмастыру әдісі оның көмегімен өлшенетін шаманы белгілі мәні бар өлшеммен алмастырады. Өлшенетін масса мен салмақты бір шынаяққа кезекпен өлшеу. Сәйкестік әдісі өлшеммен салыстыру, оны жүзеге асыру кезінде өлшенетін шама мен өлшем көбейетін шаманың арасындағы айырмашылық шкала белгілерінің немесе мерзімді сигналдардың сәйкес келуін қолдана отырып өлшенеді. Калиппер немесе Нониос шкалаларында белгілердің сәйкес келуі байқалған кезінде калиппер мен ұзындықты өлшеу, айналмалы объектідегі қандай да бір белгінің орны осы объектінің айналмалы емес бөлігіндегі белгімен біріктірілген кезде стробопен өлшеу. Контактілі және байланыссыз өлшеу әдістерін ажыратыңыз. Контактілі өлшеу әдісі құрылғыларының сезімтал элементі өлшеу объектісімен байланысқа түсетіндігіне негізделген. Өлшеу құралының сезімтал элементі өлшеу объектісімен байланысқа түспейтін өлшеудің байланыссыз әдісі. Объектіге дейінгі қашықтықты радиолокатордың көмегімен жіп параметрлерін аспаптық макроскоптың көмегімен өлшеу және тағы басқалары. Нейрде индикаторлы тереңдікті өлшеу көрсетілген және магнитті датчик көрсетілген. Өлшеу нәтижелерінің жинақталуы. Өлшеу нәтижелерінің конвергациясы бірде құралдармен, бірде әдіспен, бірде жағдайларда және бірде мұқияттылықпен қайталанған бірдей шаманың өлшеу нәтижелерінің бір-біріне жақындығын көрсететін өлшеу сапасының сипаттамасы. Өлшеу нәтижелерінің конвергенциясы, өлшеу нәтижелерінің конвергенциясы бірдей жағдайларда және бірдей мұқияттылықпен, бірдей құралдармен, бірдей әдіспен қайта орындалған бірдей шаманың өлшеу нәтижелерінің бір-біріне жақындығын көрсететін өлшеу сапасының сипаттамасы. Өлшемдердің жаңғыртылуы, өлшеу нәтижелерінің репродуктивтілігі, әртүрлі жерлерде, әртүрлі әдістермен, әртүрлі құралдармен, әртүрлі операторлармен, әртүрлі уақытта алынған, бірақ бірдей өлшеу жағдайларына келтірілген, бірдей мөлшердегі өлшеу нәтижелерінің қайталануы. Сонымен қатар бізде соңында бақылау сұрақтары қарастырылған. Бірінші сұрақ ол өлшеу түрлері дегеніміз не? Екіншісі өлшеу дегеніміз не? Үшінші өлшенетін шаманың өзгеру сипаты бойынша қалай бөлінеді? Төртінші байланыс және байланыссыз өлшеулер дегеніміз не? Бесінші нәтижелердің жинақталуы дегеніміз не? Осы бес сұрақты жазбаша түрде дәптерлеріңізге орындап, фотоға түсіріп, PDF немесе JPEG форматында универ жүйелеріне жіберулеріңізді сұраймын. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.